О, кеш болды, Ютуб жабамыз. Ал міне, YouTube жабатын офисқа келдім. Міне, осында ғой бүкіл бағанағы адамдар, YouTube жабатын. Все, бітті, кеттім десе. Ха, мен сені тауып алдым. Мен сені күттім. Fight! Fatality. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Нұрлан Қаламов. Бүгін бізде, достар, өте маңызды видео. Достар, бұл видеоның маңыздысы сонша, что мен костюм дайындап қойдым. Міне, бүгін мен костюммен отырамын. Өйткені бізде бүгін өте маңызды видео, айтқанымдай. Короче, достар, бүгін біз YouTube туралы айтатын боламыз. В общем, сіздер, достар, байқаған шығарсыздар, кешке қарай күн сайын YouTube'ты жауып тастай береді. Кешке қарай күн сайын YouTube қатады, YouTube жүрмейді және де Инстаграмда қатады. Достар, мен бұған қарсымын, сол үшін міне осындай видео түсіріп жатырмын. Мен, достар, жаңа флешмоб таптым, жаңа новый челлендж, хэштег кешке қатпашы YouTube. Міне, осы жерде жазылып тұрады бұл хэштегтің аты. Короче, достар, осы хэштегті барлық жерге жібереміз. ВКонтакте мен дейтін, достар, өзімнің парақшамда пост жасадым. «Кешке қатпашы YouTube» дейтін пост жасадым. Сол постты, достар, қазір мен ВКонтактеме кіріп, репост жасаңдар, өздерінің страницасына жасаңдар. Короче, осы хэштегті барлық жерге лақтырыңыздар. YouTube'тың группаларына лақтырасыздар ма, басқа ютуберлерге лақтырасыздар ма? В общем, және де бар басқа да ютуберлерға, барлық ютуберлерге айтамын, осы хэштегті бар жерге таратыңыздар. Егер, достар, сіздерге YouTube ұнаса, YouTube'ты қараған ұнататын болсаңыздар, давайте, достар, осы хэштегті барлық жерге таратайық. Өйткені егер де біз, достар, ешқандай сөйлемейтін болсақ, ешқандай бұған қарсы болмайтын болсақ, ертең біздің YouTube'ты алады да жауып тастайды, сосын бітті, все, ешкім видео қарай алмайды, ешкім видео жасай алмайды. Сол үшін, достар, осы хэштегті барлық жерге таратамыз. «Кешке қатпашы YouTube'ты» барлық жерге таратамыз. Короче, ВКонтакте салып қоясыз ба, Ютубта видео түсіресіз ба, сондай өздеріңіз білесіздер, достар, маған мейлі. Әрине, достар, мен білемін, бұның ешқандай пайдасы жоқ шығар, бәлкім, оған ешкім мән бермейтін шығар. Бірақ сонда да, достар, егер де біз айтып бастайтын болсақ, егер де барлығы менімен бірге қосылып, осындай видео түсіріп, осы хэштег тарататын болса, онда бәлкім, бізді байқап, Ютубты кешке қарай жабуды қояр. Сол үшін, ютуберлер, сіздер де осындай видео түсіріңдер, комментарияда, подписчиктер, сіздер жазыңыздар «Ютуб қатпасын» деп. Банағыдай мен айтқандай, мен страницама келіп, банағы постты репост жасаңдар. В общем, достар, YouTube дейтін бізге өте керек, сол үшін осындай мен видео түсіріп жатырмын. Ал сіздермен бірге болған Нұрлан Қаламов. Ал кездескенше, лайктарыңызды басыңыздар бұл видеоға. Давайте, достар, бұл видеоға көп лайк басып тастайық. Егер де көп лайк болса, әрине, бұл видеоны көбісі көреді, көбісі байқайды. Ал, достар, мен осымен аяқтаймын. Ал давайте, сау болыңыздар, чао.